Салынып жатқан спорт кешені құлап, онымен бірге жұмсалған миллиондар да желге ұшты. Алматы облысының Ұйғыр аудандағы Шонжы ауылында былтыр салына бастаған нысан биыл қолданысқа берілу керек еді. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысына 1 миллиард 171 миллион теңге бөлініпті. Арнамыздың тілшілері Ұйғыр ауданының әкімі Шухрат Нұрахуновке хабарласқан. Шенеунік сұхбаттасуға уақытының жоқтығын оқиға орнында комиссияның жұмыс істеп жатқанын мәлімдеді. Құлаған спорт комплекс туралы сұрайық деп едік сізден. Не айта аласыз? Мен пока ештеңе айта алмаймын. Қазір комиссия істеп отыр. Мен кішкене мен жинап отырып жатқан, мен потом звонайыншы уже. Жақсы. Ауданнан хабар болмаған соң Алматы облысына шақтақ аймақтық құрылыс басқармасының өкілдері спорт кешенінің құлағаннан мүлде бейхабар. Десе де нысанды салуға тапсырыс берген дәл сол облыстық құрылыс басқармасы екенін мойындады. Құлаған спорт кешені туралы сұрайық деп едік. Не айта аласыздар? Ол туралы ештеме айта алмаймыз. Өзіміз біз енді ғана новостиден естіп отырмыз. Біз ол туралы даже білмейміз. Заказчик па? Я заказчик. Биыл жылдың соңына дейін берілу керек болған. Басқа білмеймін ақпарат.